Саламатсыздар ма, құрметті отандастар, қазақстандықтар. Бүгін 31 мамыр күні қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Совет өкіметі біздің мықты кісі, білімді кісілерімізді атып, елдің мұнын айтатын, елдің жоқшылығын көтеретін, проблемаларын көтеретін адамдардан айырылып қалғанбыз. Енді сол репрессиялар әлі күнге дейін жалғасуда. Кеше Алихандар, Міржақыптар, Ахмет, тағы да басқа кісілер де арыстарымыз атылып кетсе, бүгін сол репрессияға тура сондай білімді елім деген, ұлтым деген, жерім деген, мемлекетім деген кісілерді тура сол совет өкіметіндегіндей режимде қуғынға ұшырап жатыр. Макс Боқаев, Жәкішев, Әсет Әбішев, Кенжебек Әбішев, Абылабас Жұмаев, тағы да қаншама жазықсыз отырған кісілер бар. Олардың жазығы тек шындық үшін, жер үшін билікке бетіне тура айтып, сонымен кінәлі болып қамалып жатыр. Олардан да басқа қаншама біз білмейтін кісілер қуғынға ұшырап, басқа айыптармен отырғандар бар. Соның бәрін еске алып отырып, ондай тоқтату үшін бәріміз жиналып, қорқауымызды қойып, қолдау керекпіз. 9 маусымда сайлау жүргізіп жатыр. Осы репрессиялық диктатура, Назарбаевтың диктатурасы. Енді өздеріңіз ойлаңызшы, ол өз еркімен билігін беріп қоя ма? Сол үшін отырғызып жатыр, сол үшін қудалап жатыр емес па? Шындықты айтып отқан кісілерді. Билік өз еркімен өзінің сайлауында ешқашан өзгеріске жеткізбейді. На Қосанов деген кісі өтірік оппозиционер. Ешқандай да қол жинай алмай, 130 мың қолын әлі де көрсете алмай жүр. Мейлі видео, фото, ешқандай факт жоқ мейлі. Ал бірақ та енді сол қағаз қойылған қағаздарды көрсетпей ма енді? Және ұлт тағдыры ұйымының атынан шығып отыр. Ол ұлт тағдыры ешқандай неге жатпайды. Әр облыста филиалы болу керек. Оларда жоқ. Енді қалайша билік оппозициялық ұйымды оппозиционер шығарып отқан солында кемшіліктерді көрмей сайлауға жібереді. Алданбаңыздар. Ертен сайлауға емес, алаңға шығайық, көшеге шығайық, өз талаптарымызды қояйық. Ешқандай мемлекетте диктатура сайлаумен жеңілмеген. Өзі ой ұйымдастырып, сайлауын жүргізіп, өзін адамдарын салып қойып, тек қана солай отқан. Сол үшін 9 мамыр, маусым күні шығып, талап етейік. Әділ сайлау талап етейік. Талап етпесек, онда ұтыламыз. Сайлаудан кейін репрессиялар тек күшейе бастайды. Бізге сайлау өте қолайлы болып тұр. Өйткені неше түрлі шетелден бақылаушылар келеді, журналистер келеді, елшіліктер қарап бақылап отырады. Билік ол күні ешқандай заңсыздыққа бара алмайды. Соны пайдаланып, бәріміз көшеге шығып, бір жұдырық болып, өз талаптарымызды қойып, аяғына дейін тұрып, ойлағанымыз талаптарымызды орындатайық билікке. Басқаша ешқалай болмайды. Алға Қазақстан!